11 түн. Ей, ұлы бақытты патшам! Хамбал қыздарды кезек-кезек құшақтап сүйді. Әбиірін көрсетіп, және мынаның атын айтыңдар, деді. Қыздарға қарсы қарап тұрып. Қыздар білгенінше атын айтысты. Хамбал бәрінің де айтқанын ұнатпай, қыздарша жаңа ат қойғысы келді. Білмесеңдер, мен айтайын. Мұның аты, деді Хамбал екі көзін ежірейтіп отырып. Бағал жүсір, бұл хабақал жүсірден оттайды. Самсам машқұрден су ішеді, әби мәнсүрде ұйықтайды. Қыздар сылқылдап күлісті. Хамбалды мазақ қылып, жалаңа шетіне шартылдатып ұрған болды. Күн батып, кешке айналды. Қыздардың қызуы басылып, есін жиды. Киімдерін киіп, енді кетсең де болады, деді Хамбалға. Оған Хамбал, менің бұл қорадан шығуым жанымды суырып алғанмен бірдей. Сіздер бір түн осында қонуға рұқсат етіңіздер. Таңертең ерте тұрып кетейін, деді. Базаршы қыз, егер мұнда қонсаң, бізден нендей ерсіз көрсең де, мәнісін сұрама. Екінші ешкімге айтпа, деп серт алды. Хамбал қабыл етті. Қыздың қойылған сол шарты үйдің төрінде де жазулы тұрушы еді. Базаршы қыз үйге шам жақты. Тамақ ішуге отырып, дастарқан жайылды. Енді асқа қол соза бергенде, есікті біреу келіп қақты. Базаршы қыз қақпаға шықты. Қайтып келіп, есікте 3 кісі келіп тұр. Үшеуінің де сол жақ көзі соқыр. Сақалдарын қырыққан. Киімдері, түрлері басқа. Бір-біріне ұқсамайды. Рұқсат болса, қонғысы келеді. Егер үйге келе қалса, кісі күлерлік пішіндері бар, деді. Олай болса, кірсін, деп рұқсат етті екі қыз. Хамбалға қойылған шарт оларға да қойылып, соқырлар үйге кірді. Соқыр қонақтар үйде отырған Хамбалды көріп, бұл да бізге ұқсаған сорлы болар десіп, күңкілдесті. Оны Хамбал естіп қалып, тас-талқан болып ашуланды. Соқырлар, жай отырыңдар. Көрдіңіз бе ана жазулы тұрғанда? Сөз сөйлеуші болма, деп қожаңдады. Оған қыздар күлімсіп, мына соқырларға Хамбалдың қожа болғысы келді-ау, десті. Тамақ ішіліп, шарап суы қайта басталды. Хамбал соқырларды тұрғызып, домбыра тартқызды. Олар түрлі күй тарта білетін кісілер екен. Тартылған күйге қосылып, қыздар өлең айтты. Осылай үй іші қызып жатқанда, қақпа тағы қағылды. Базаршы қыз қақпаға барды. Есік алдында сәудегерше киінген 3 кісі тұр. Шыққан қызға, біз Табырыстаннан келген сәудегер едік. Бір достың үйінде қонақ болып, қайтып келе жатқанда, сарайымыздың жолын білмей адастық. Енді үйлеріңізге бір түн қонып шығуға рұқсат етіңіз, десті. Қыз қайтып келіп, 2 қызға айтты. 2 қыз, сәудегер болса қонсын, деді. 3 сәудегер үйге кірді. Сәудегерлерге құрмет көрсетіп, төрден орын берілді. Бұл үшеуі Бағдаттың патшасы Харон Рашид, уәзірі Жақпар, жігіті Мәсрор еді. Түнде қаланы тексергелі жүргенде, өлең айтып, қораны басына көтеріп жатқан бұлардың кім екенін білгелі кірген еді. Сәудегерше киініп, қаланы түнде аралап жүру Харон Рашидтің ежелгі әдеті болатын. Қыздар бұларға да өзге қонаққа қойған шартын айтып, шарап ішуді қайта бастады. Кесеге шарап толтырып патшаға ұсынды. Патша, мен Мекеге барып қажы болған кісі едім, ішуге маған күнә, деп ішпеді. Қасындағы 2 жолдасы шарапты жерге төгіп, кезегін өткізді. 7 реттен ішкеннен кейін бір сыпырасы мас болды. Қыздар шығып, хауыздың басына барып, Хамбалды шақырды. Хамбалға байлаулы тұрған 2 қара итті көрсетіп, бірін шешіп, менің жаныма әкел, деді басшы қыз. Хамбал итті шешіп, қыздың жанына әкелді. Қыз қолына қамшы алып, итті шаршағанша сабады. Иттен әл кетіп, талып түсті. Қыз қолындағы қамшысын тастап, ұрған итін құшақтап, бетінен сүйді. Басы көзін сипап, орнына байлатты. 2 итті келтіріп, тағы да сондай істеді. Харон Рашид бұларды көріп, уәзіріне, сұрау керек, бұл не деген масқаралық, деп тынышын алды. Оған уәзір, сабыр етіңіз, артында тағы қандай уақиғалар болар екен, деп тоқтау берді. Қыз қайтадан үйге келіп, тағына отырды. Базаршы қыз жібек қапты бір дорбаны әкеліп, басшы қыздың алдына отырып, бір зарлы күй тартты. Күйіне қосылып өлең айтты. Күйінішті күйеудің көзім түссе бойына, шыбын жанды шашуғып, тартар едім тойына.
Шешілмейтін түйіндей, жүрегімді басты шаң, болдым оттың күліндей, біліне ме бұл саған. Жарқыраған жүзіме жауып қойдың бір есік, содан бері сәулесіз бара жатыр күн өтіп. Сенің көрген нұр жүзің ағызады қанды жас, енді дүние қызығы менің үшін еш болмас. Бір көрдім де жоғалттым жарқыраған күнімді, құшақтаумен мен қалдым сарқылмайтын мұңыңды. Рақымы жоқ тағдырдан болар мекен кешірім, бауырды есіп қан қылған көрген күннің несі күн. Басшығыз бұл өлеңді тыңдап, үстіндегі киімін дал-далын шығарып жыртты да есінен танып құлады. Оның жалаңаш денесі отырғандардың көзіне түсті. Қыздың денесінде сау жері жоқ, қамшының тілген орны, тыртық боп біткен жараның таңбасы бар еді. Патша мұны көрген соң, қыздың бір кезде кәріп болғанын сезіп, жаны ашыды. Базаршығыз қайта жаңа киімдер әкеліп, басшығызды киіндірді, дәрі беріп, есін жиғызды. Харон Рәшид, мұның жайын сұрау керек, бұлардың жайын білмей менің сабырым болатын емес, деп уәзірдің тынышын тағы алды. Оған Жақпар, тақсыр, бұларға берген уәдеміз бар, деп тоқтау салды. Қыз басын көтерген соң, базаршығыз домбырасын қолға алып, өлең айтты. Сол бір түні сүйікті, қойныңда еді күйеуің, сол бір күні қылшыл бар, мойныңда еді, білемін. Қимылдаған кірпігің, қанға жатты боялып, өлекседей денеңді тастап еді шығарып. Жылтыраған жүзі бар, махаббатсыз періште, жүрегінің мұзы бар, сиқыршыдай емес пе? Оның аты бір тұзақ, еркін жүрген басына, ақырында зар жылап, көрген опаң осы ма? Осы меді күткенім, уа дариға сүйген жар, маған рақым етпедің, өзің жоқсың, отың бар. Бұл сөз қақпашы қыздың жүрегіне оқтай тиіп, бұлақтай көз жасын ағызды. Жағасын жыртып есінен танды. Оған да қайтадан киім кигізіп, дәрі иіскетіп, есін жиды. Базаршы қыз домбырасын қолына алып, зарлы бәйіт оқып, өзінен өзі есінен танып құлады. Оның да денесінде таяқтың жаралаған таңбасы бар еді. Келген қонақтар мұның қандай сыр екеніне таңырқады. Бұл жерге қайдан тап болдық? Қандай бәленің ортасына түстік деп іштерінен өкінді. Харон Рәшид, бұлардың үй иесі осы болар, деп Хамбалға қарап, бұл қандай сыр, деді. Хамбал, Құдай ақына білмеймін, бүгіннен басқа уақытта бұл үйге келіп көрген емеспін, деді. Олай болса, деді халифа, біз 7 кісіміз, осы 3 қатыннан сертіміз бар деп несіне жасқанамыз, жайын сұрайық, егер жауап бермесе, қорқытып сырын айтқызайық, деді. Қыздар есін жия алмай, жылап сықтап жатқан уағын пайдаланып. Уәзір, тақсыр, онымыз ұят болар. Бүгін үндемей кете беріп, таң атқан соң ордаға шақырып сұрағанымыз жөн болар еді. Болмайды, деді патша. Бұлардың мынау істеп отырған, толып жатқан түсініксіз сыры, қайғы қасіреті, етіндегі таяқтың таңбасы не? Оны сұрамай, мен өттіруыма сабырым қалмады. Патшаның сөзін енді қайтар алмай Жақпар, олай болғанда кім сұрау керек, деді. Шек салайық, кімге түссе, сол сұрасын, деді халифа. Шек Хамбалға түсті. Хамбал ойланып та тұрған жоқ. Ей, қатын, деді басшы қыздың алдына барып. Сендердің осы істеп жатқандарың қандай пәле? 2 итіңді маған ұстатып қойып, есінен тандыра сабадың, артынан көз тұмсығын сүйіп, аяныш еттің. Оның ол болсын. Біріңнен соң бірің бірдеңе ұрып кеткендей, том-топ құлап естеріңнен танып жатырсыңдар. Еттеріңде таяқтың ба, пышақтың ба қиқалаған таңбасының орны бар. Құдай ақы, біз осының түгіне түсіне алмай өлетін болдық. Сертіміз бар деп қашанға қысыламыз? Аспан айналып жерге түсіп кетсе де, айтшы осыларыңды, деді. Қызды кенет ашу кернеп, қонақтар, мынау не айтып тұр? Осыны сөйлетіп отырған сендер ме, жоқ өз бетімен айтып тұрма, деді. Қонақтың бәрі де бір ауыздан, сұратқан біз, сендердің жұмбақ болып отырған сырларыңды білгіміз келіп отыр, десті. Олай болса, деді қыз, уәдесін бұзған адам опық жейді. Сіздер сұрамаймыз деп уәде беріп, енді оны бұздыңдар. Қыз айғай салды. Қолында жалаң қылыштары бар 7 құл жетіп келді. Мұның көктен түскенін, жерден шыққанын сезбей де қалды қонақтар.
Уәдесіз кісілерді байла, деді қыз. Күшті құлдар бұлқынуға мұршасын келтірмей, жетеуінің де қолын байлап, қызға басыйып, енді өлтіруге рұқсат етіңіз, деді құлдар. Сабыр етіңдер, бұлардан алатын жауабым бар. Соның артынан өлтіруге рұқсат етем, деді басшы қыз. Хамбал қалтыраған дауыспен: мені мына бір немелердің күнәсі үшін өлтіріп жіберіп, қосақ арасында бос кетпейін. Әрі әдемі көңіл тойғысыз базар қылып отырған мәжілісті келді де осылар бұзды. Өмірімде бір көрген, естен кетпес қызығым, сайтандай боп сап етіп, мыналардың бұзуын, деді. Оны естіп, ашулы қыздар еріксіз күліп жіберді. Таң бозарып, Шахризада әңгімені тоқтатты.